Ассалаумағалейкум. Короче, мен сіздерге көрсетейін да ана тиктокта жүрген типа хит болып 1 миллион қалам, 1,5 миллион қалам деп өтірік әңгіме бұл. Ол сдачаға беріп жатқан тиындар. Так что армандамаңдар. Тиынның көкесі деп міне мынаны айтыңдар. 1 цент 1968 жылғы америкалық 1 цент. Бірекей. Линколь 1 цент дейді. Так, мына жерін оқысаң, азаттық дейді. Ана үстіңгі жағын оқысаң, біз Құдайға сенеміз дейді. Қазақшаға аударсаң. Линколь 1 цент. Жанында азаттық және жоғарыдағы жазу біз Құдайға сенеміз деген переводтасақ. Мінекей, короче, осындай. Одан кейін тағы да америкалық тиын. Бұл да өте бағалы. Если алам десеңдер, Америка құрама штаттары деген жазулар бар, короче. Мінекей осындай тиын, тоже американский. Ескі тиын. Одан кейін мынадай Японияның тиыны бар. Бұл да өте ескі тиын, японский. Білмеймін бұл қанша тұратын. Одан кейін сіздерге ең қызығын көрсетейін ба мен. 1900 бірдеме, короче, ең ескі тиындар Совет үкіметінің, короче, 1936 жылғы. Пожалуйста. Одан кейін өзіміздің 20 тиын, 50 тиын, короче. Арада 5 тиын бар. Одан хит болып атқан тиындарың. Одан кейін мынадай сағат бар, короче, 1941-45 деген. Одан кейін мынадай сағат бар, короче, бұл да ескі, білмеймін. 33-46-74 деген жазуы бар. Мынау білмеймін не екен. Мынау бұл да Лениннің уақытындағы сағат, Заря. Ішінің бәрі алтын. Сырты нержавейка. Іші алтын, короче. Одан кейін мынадай тауып алдым. Күміс алтын жалатқан. Одан кейін мынадай Samsung'тер бар, алам десеңдер. Короче, мінекей оны. Тиын керек болса, есі хабарласыңдар.